Қадірлі көрермендер, Орта Толсын студиясында қонақта бухгалтер мамандығының иелері анасы мен қызы Бекболатова Гаухар және де Айнұр ханым келіп отыр. Амансыздар ма? Студиямызға қош келіпсіздер. Жалпы бүгінгі күні халықаралық деңгейде есепшілер күні тойланады, яғни бухгалтер мамандығының иелерінің кәсіби мерекесі. Алдымен бүгінгі мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Не себепті осы мамандықты таңдадыңыз? Алғашқы сұрақты өзіңізге қойғым келіп отыр. Негізі сол жылдары сұранысқа ие мамандық болған екендігін естіп жатырмыз. Дегенмен сіздің ізіңізді қызыңыз жалғастырып жатыр. Өзіңіз ұсындыңыз ба? Әлде өзінің қалауы болды ма? Сол жылдары дегенге келсек, ол қазіргі кезде де бұл сұранысқа ие мамандық деп ойлаймын. Себебі әрбір кәсіптің, әрбір жұмыстың есебі болу керек деп ойлаймын. Оны енді әрине білікті мамандар жасау керек есепті. Сондықтан мен өзім жақсы көріп таңдаған мамандығым бұл. 85-ші жылы оқуға түсіп, 89-ші жылдан бері істеп келе жатырмын. Биыл енді 33 жыл толып отыр. Енді қызыма келсек, бұл өзі де сол мамандықты таңдады. Себебі біз математика пәні дейміз ғой. Санақ, есеп деген өзім жақсы көрем. Қызым да соны жақсы көріп таңдаған. Енді қазіргі күнде екінші ұлым да осы мамандықты таңдап отыр. Ол да есепті жақсы көрем. Бұл салаға қорғанды жөнсіз отырсыздар ғой. Сол осы мамандықты таңдап отырмыз. Түсінікті. Жалпы Айнұр ханым, осы бухгалтер мамандығы алдағы уақытта жойылып кетеді деген секілді әлеуметтік желіде 5 мамандық 5 жылда жоқ болатын деген тақырыппен шығып жатыр. Арасында қарасақ, осы есепші мамандығы тұр. Енді негізгі себептерін анықтап оқып көретін болса, көпшілігінің айтуынша қазір арнайы бағдарламалар шыққан, есепшінің қажеті жоқ, бағдарлама барлығын өзі жасап береді деп жатыр. Осыған не дейсіз? Ол негізінде бәрібір компьютер ол техника. Техника. Бір ақаулар шығып қалуы мүмкін, өшіп қалуы мүмкін, не істеп қалуы мүмкін, қате кетуі мүмкін. Бәрібір әр маманның өзінің иесі, өзінің маманы болу керек деп ойлаймын. Любой сұранысқа бәрібір ие болатын мамандық. Өшпейді бұл мамандық. Ешқандай, мысалға, любой компания болсын, кез келген ірі компания болсын, ұсақ компания болсын, барлығында именно осы мамандық керек деп ойлаймын. Бухгалтер, есепшілер. Барлығы енді ақшаға байланысты ғой. Ақшасыз кәсібің де жүрмейді, не болса да ақша. Ақша жүрмейді, есебі болу керек. Таза табысты есептеу үшін бәрібір бухгалтер керек болады, иә? Солай ғой. Жалпы қазіргі таңда бухгалтерлерді көбінесе айлыққа емес, арнайы есеп беретін уақытта ғана шақырып жатады. Яғни арнайы келісім бойынша, иә, болып жатады. Сондай ұсыныстар көп түседі ме? Қазір мына карантин талаптарына сәйкес әлде азайып қалды ма? Кәсіпкерлер де шығынға батып жатыр деп естіп жатырмыз. Негізі ұсыныс көп деп келіп жатыр қазір. Именно онлайн жұмысқа. Біз өзімізде қазір 3-4 жұмыс атқарамыз негізінде, бірақ онлайн жұмысқа көбінесе уақыт көп кетеді ма? Уақыт көп кетпейді. Есеп, иә, оларға 6 айда бір тапсырады. Налоговая отчетность. Салық комитетіне жіберу керек. Отчеттар. Көбінесе кіріс шығысты есептесе де, бірақ отчет кезінде көп қателесетіндер бар. Сол үшін маманның керегі осы жерде деп ойлаймын. Ол қателік кететін болса, қабылдамайды ғой ол жерде департаментте, солай ғой? Қабылдайды, бірақ артынан тексере келе, қатесін табады. Сол кезде ол қатені жою керек. Налоговый комитет тарапынан уведомление жібереді. Қазір барлық компьютеризация болып кетті ғой. Барлық электронды жүйеде, электронды сіздің неңізге, кабинетіңізге жібереді. Оны кейін қайтадан дұрыстап жіберу керек болады. Сол кезде міне бухгалтерлардың білімі, бухгалтерлардың біліктілігі қажет болады. Енді әр маманның өзінің, әр саланың өзінің мамандықтары бар. Мысалы, мұғалімдер бар, врачтар бар, сол сияқты оқытушылар бар. Сол сияқты әр маманның енді осы бухгалтерлігі де өте қажет деп ойлаймын мен. Себебі әр адамда өзі
үйінің, мысалы, жанұяның өзінде кіріс шығыс есеппен жүреді ғой. Сол сияқты үлкен корпорациялар бар, үлкен мекемелер бар, құрылыс мекемелері бар. Ол жерде енді бухгалтерлардың именно қажет деп ойлаймын да, осы отчет тапсыру бойынша, айлық есептеу бойынша, салықтық есептерін тапсыру керек. Қазір бізде оған қосымша статистика отчеттарымыз бар. Оның барлығын тапсырып отыратын білікті маман қажет. Енді бізде осы жалпы Шымкент қаласында бухгалтер мамандарының тапшылығы орын алып жатыр деп айтып жатады. Яғни бар мамандар оқыған иә бұл саланы, бірақ білікті түрде меңгермеген. Осы тұста сұрақ қойғым келіп отыр. Енді өзіңіз айтып отырсыз, 33 жылдан бері бұл саладамын деп. Десе де біліктілікті арттыру курстарына қатысып, өзіңіздің біліміңізді одан әрі шыңдаймын деген ниетте осындай жаңағы арнайы курстарға қатысқан кезіңіз болды ма өзіңізде? Әрине, әрине, себебі бізде қазір тек бізде емес, барлық жерде, бүкіл дүние жүзінде деп айтсам да болады, күнделікті заңдар өзгереді, күнделікті жаңалықтар болып жатады. Біздің кезімізде оқыған мысалы біліммен мен қазір істей алмайтын едім. Себебі біз, мен бастаған кезде біз есепшотпен есептейтінбіз, банковский документтерді печатный машинамен печаттаушы едік. Енді қазір заманның талабына сай барлығы техника өзгеруіне байланысты компьютерде болып кетті. Даже біз налоговыйға барып бума қағаз түрде отчеттар тапсырған кезіміз болған. Қазір барлығын электронды түрде өте бұл жақсы нәрсе болды бір жағынан. Екінші жағынан, егер сіздің біліміңіз жетпесе, ол компьютерде жұмыс істей алмайсыз. Сондықтан бухгалтерлік бюллетень деген бізде журналдар бар, кабинет налогоплательщика деген системамыз бар, сол жерде жаңалықтардың барлығын біліп алып отырамыз. Сосын жұмысымызға байланысты әртүрлі қалай айтсам екен, бухучет кезет деген бар, МСФО бар, сайттар, сондай сайттарға жазылып жаңалықтарын біліп отырамыз, өз білімімізді арттырып отырамыз. Ол жерде бізге кез келген салаға керек дейсіз ғой, иә, профессиональный бізге білім беріп отыр, алып отырамыз, сертификаттар алып отырамыз. Түсінікті. Енді сертификат демекші, қазіргі таңда әлеуметтік желіні ашып қарасаңыздар, онлайн есепшінің курсын 2 айда оқып ал, жаңағы білікті маман атан деп, мысалы осындай курстарды сатып жатыр, видео сабақтарды. Бірақ енді өзім журналист болған кезде қызықтым, ашып қарадым, ол кісінің өзінде жоғары білім бар ма бухгалтерлік десем, ол кісінің өзі сондай 2 айлық курсты оқыған бухгалтерлік. Сол курсты оқып, өзі видео сабақ жасап сатып жатыр да. Енді сіздер білікті маман ретінде, осы салада жоғарғы оқу орнын бітірген маман ретінде сұрағым келіп отыр, мұндай курстарға біздің тұрғындар қатысқаны дұрыс па, бұрыс па? Және де оған қатыса отырып, ол білікті маман атануына менің күмәнім бар. Себебі бухгалтерлікті менің пікірімше 2 айда оқып шығу мүмкін емес секілді. Сіздер мысалы 4 жыл иә жоғары оқу орнында оқыдыңыздар, одан өзіңізде мысалы 33 жыл тәжірибеңіз бар, соның өзінде арнайы курстарды ашуға уақыт тапшы сіздерде. Бірақ ол кісілерде енді 2 айда менің пікірімше жай ғана ауадан ақша жасап алу сыңайлы болып көрінді сырттан. Нені үйрету мүмкін? Ары кетсе ол жерде декретке миллионмен деген сабақтар, жаңағы қанша 1 миллион теңге шығу үшін 7 айда қанша салым салу керек, иә сондай нәрсені ғана үйрететін сыңайлы. Бірақ ол сабақты кез келген үйде отырған келіншектер өтіп жатыр. Кімге жаңағы ыңғайлы, кімде кішкене хабары бар, осындай болып жатыр. Енді әлеуметтік желіде қазір кімді ашып қарасаңыз да осындай ақша табудың жолдарын қарап жатады. Енді нағыз осы саланың маманы ретінде сіздер неге курс ашпасқа осы бухгалтерлік бойынша? Айнұр, енді өзіңіз жассыз, энергия толып жатыр, иә, бірақ сабақ беру ретінде анаңызды шақырып тұрсаңыз да, тәжірибесімен бөлісіп тұрса. Өте жақсы, керемет идея айттыңыз. Негізі істеуге болады, бірақ біздің ол да уақыттың қажеттілігіне, тапшылығына байланысты біз өзіміздің жұмысымызды жеткізе алмай отырмыз. Негізі керек болса, ақша керек болса, не керек болса табуға болады, уақытты табуға болады. Жаңағыда айта кетейін, 2 айда білікті маман шығады деп ойламаймын. Просто жаңағы қай жерінде не керектігін кішкене информация алатын шығар, бірақ маман шықпайды. Өздерінен мысал келтіретін болсақ,
біз 4 жылда оқыған теориямыз мен практика мүлдем басқа нәрсе. Барлығы білетін шығар, университетте бәрі оқиды, 4 жыл теориясын оқиды, несін оқиды, бірақ жұмысқа келгенде тура олар оқыған нәрсе болмайды ғой. Практика жүзінде бәрібір әр мысалға бухгалтерлік салаларды бөлінеді. Образованияда, білім несінде жүргендер, саудада жүргендер. Әр сала бойынша бәрібір есепшілердің әртүрлі болады дейсіз ғой жұмыстары. Есепшілердің өзінің нелері болады. Мысалға, бір организацияда үлкен корпорацияны алатын болсақ, 3-4 бухгалтерден істейді. Бас бухгалтер. Оның арасында материальный бухгалтер, расчетный бухгалтер, жалақы есептейтін, банкпен жұмыс істейтін бухгалтерлер болып. Солардың бәрін несін отыратын бас бухгалтер бақылап, қарап, отчеттарын тексеріп отыратын. Енді мысалға жаңада 2 айлық неде, тек қана ИП-лар өздеріне, өзім үшін білім не істеп, не қойдым, кімге не беріп жатырмын, қандай отчет беріп жатырмын деген сияқты. Жаттанды түрде, жаттан болады, әр айда қайталанып отырған беретін отчеттарда олар. А негізінде, Айнұрдың сөзін бөлім, негізінде 2 айлық курсты бітіргендер бухгалтер болып, басмамаға дейін, мұқты бұлатыр болады деп айта алмаймын, себебі 4 жыл оқып жоғары білім алған адамның білімі басқа болады, 2 ай оқыған адам білім басқа болады. Ол үшін енді бухгалтерлік жұмысқа қызыққан қыздар оқып алып, үйреніп арғай жұмыс істеп кетуге де болады. Бірақ, мысалы, 2 айлық курс оқиды, одан техникум колледждерді оқиды, одан жаңағы жоғары оқу орындарында оқиды, содан кейін жұмысқа барған кезде көмекші бухгалтерден бастап жұмыс басталынады. Бірден барып, бас бухгалтердің жұмысын істей алмайды. Сондықтан 2 айлық курсты оқып, ары қарай істеп кетем деген ынталары болса, істеуде мүмкін. Ал енді жаңағы сайт ашқандар, мен ойымша, бұлар бизнес жолын қуғандар деп ойлаймын өз басым. Ақша табу, жаңағы үйрету деп ойлаймын. Ал енді шындап мамам болса, ол енді, мен өзімді айта қояйын енді, өзім бір мекемені басқарып отырғаннан кейін, сол мекеменің басшы дейміз, басшыдан кейінгі, мысалы, қаржы директоры дейміз. Қаржы директор болғаннан кейін, бас бухгалтер болғаннан кейін, басқа жұмыстарға көпте уақыт бола бермейді. Компанияның құқығын қорғайсын, компанияның жұмысын атқарасын, компанияның осы қаржы жұмысына жауапты боласың. Жауапкершілік болғаннан кейін, сол жұмысты сүйіп орындаймыз. Негізі, мынау психологиялық тұрғыда қараса, бухгалтер мамандығын таңдаған адамдар тұрақты болады деп жатады. Ол өмірде де, яғни өмірлік серігіне, бір жағынан, екінші жағынан, мынау жұмысына, бір жұмыс орнына үйренсе, келесі жұмыс орнына кету өте қиын болады дейді. Тіпті ол жерде қандай қиын жағдай болсын, жаңағы айлық жағынан болсын, ұжым жағынан қысым болған өзі бәріне шыдап, тұрақтылық мінездерінде бар екен ондай адамдарын. Сіздердің де бойларыңызда бар деп ойлаймын, дәл осы қасиет. Бұл психологиялық тұрғыда алып қараған кезде. Енді осы тұста өзіңізге сұрақ қойғым келіп отыр. 33 жылдың ішінде шәкірт тәрбиелеген кезіңіз болды ма? Енді қызыңыз өзіңіздің қолыңыздан шыққан шәкірт деп білем. Оқуға түскеннен кейін тәжірибені өзіңізден алған сияқты ғой. Тағы да басқа шәкірттер тәрбиелеуге ниетіңіз болды ма? Немесе қызыңызмен шектеліп қалдыңыз ба? Енді ұлын түсті деп отырсыз, ұлыңызды шәкірт қолға аласыз ғой. Енді тұрақтылыққа жауап берейін деген едім. Осы жылдың ішінде мен 3 жұмыс орнын ауыстырыппын. 33 жылда. 33 жылдың ішінде 3 жыл. Оның басында мен Гаранода бала бақшаларының бухгалтері болып жұмыс бастадым. Одан кейін 2000 жылдан 2016-ға дейін колледж білім беру саласында жұмыс істедім. 10 жылдан, 16 жылда. Одан кейін осы соңғы 10 жылда құрылыс компанияларында жұмыс істеп жатырмын. Енді сол тұрақтан қалдыңыз ғой. Колледждағы жұмысты енді міне қызым жаңағы әрі шәкірт болды, әрі сол жұмысты. Өзіңіз орныңызға орнатып кеттіңіз ғой. Басшыларымызға рахмет. Айнұрды қазір бағалап, білікті маман ретінде ұстап отыр. Сол жерде Айнұр жұмысын жалғастырып жатыр.
енді құдай қаласа Бекзат баламыз бітірсе оқуын, ол да Айнұрға шәкірт болатын шығар. Айнұрды жоғары бір компанияларға да негізі ұсыныс түседі деп ойлаймын. Тек жаңағы бойындағы тұрақтылық қасиеті колледжден ары жібермей тұрған сыңайлы. Енді ол психологтардың айту бойынша, менің айтуым емес. Дегенмен мен таңғалып отырмын, 33 жылда 3 жұмыс орнын. Бұл нағыз сізді мына психологтар қателеспегенін көрсетіп отыр. Себебі менің өзім журналистика саласында 10 жылдан астам уақыт жұмыс жасасам, 10 жылдың ішінде қателеспесем 6-7 жұмыс орнын ауыстырып қойған екенмін. Түрлі телеарнада бұл психологтардың айтуы бойынша бұл да шығармашылық адамдар негізі бір орында отырмайды. Кішкене олар жаңағы ауран өзгерткенді жақсы көреді, осындай тұрақтылық кішкене бойларында жоқ болып келеді дейді. Өзім ойланып қарасам, тіпті мектеп кезінде 6 мектеп ауыстырған екенмін, жұмыс кезінде 6-7 жұмыс орын ауыстырған. Бірақ шығармашылық адамдар барлық жерде тез сіңіп кетеді барлық ортаға. Енді кейбір жерлер тура келеді, кейбір жерлер тура келмейді дегенмен, қандай жағдай болмасын, енді жұмыстарыңыз тікелей сіздерге қадалып отыр ғой, себебі есепші болмаса, ол компания бір күнде жұмыс жасамайтын сыңайлы. Енді осы тұста есепшілер бір жағынан жұмыс ұжыммен жақсы қарым-қатынаста болу керек деп айтып жатады. Себебі айлықты бухгалтер есептеп береді, иә. Көп жағдайда мына түсінбеушілік жағдай болып жататын кездер көп болады, мына осы айлыққа қатысты. Қиын емес па жалпы жұмыс? Әсіресе білім беру саласында, Айнұр. Қиын емес деп ойлаймын. Білген адамға ешқандай қиын емес. Қай жұмыс жасаса да білген адам еш жерде қиын емес. Қазір мысалы, мамандық таңдай алмай отырған, бізді көріп отырған көрермендер бар шығар, ата-аналар бар шығар, иә. Осы бухгалтер мамандығын таңдауға кеңес беретін едің? Беретін едім. Табыс жағынан табатын, иә. Қосымша табыс жайында да айтып өтсеңіз болады, айтпақшы. Жаңағы қосымша есептерге тапсырыс келіп жатады ғой жұмыстан бөлек. Мысалға кішігірім ипылар, тоулар келеді, сендер бухгалтерсіңдер ғой, біздің отчетымыз істеп берсей, или тағы да көрсетіп жіберіңіз, көрсетіп жіберіңіз дейді. Сол кезде енді қосымша табыс ретінде, қосымша жұмыс ретінде алуға болады. Тұрақты емес енді. Тұрақты бір жұмыста істеп жатырмыз, сіз айтпақшы, тұрақты. Біз енді тұрақтылықты жақсы көреміз ғой. Расында дейсіз ғой. Ары-бері жүруге бізге ешқандай несі жоқ оның. Бір жерде барлық жұмысымды істеп, бір жерде тал бір жерде көгереді дейді ғой, сол сияқты. Яғни келісесіз тұрақтылықпен. Ал жалпы бұл мамандыққа таңдауға кеңес бересіз бе? Беремін. Қазір мамандықты ойланып жүрген адамдар, математиканы жақсы көретін, қаржылықты жақсы көретін адамдарға өте ыңғайлы жұмыс деп ойлаймын. Мен жаңада айтып жатыр ғой, мамам 33 жылдан мен көзім ашқалы бері осы үйде есеп шотымыз, жаңағы машинкамыз бар, солармен біз ойнап өстік қой. Содан кейін осы салаға бармасқа болмады дейсіз. Өмірлік ұстазым менің өзімнің, өте жақсы көремін. Мамам таңдады емес, білмеймін, өзіміз жаңағыдай неміз табиғи математика жақсы шығармыз. Қантартуы мүмкін. Мен өзім, анам қазір 80 жаста, есепті жақсы шығарады. Мектепте де солай болған, есепті жақсы шығарып, оқуды көп оқи алмайтын екен. Ол кісінің ағасы да өте осындай математика жағынан. Яғни математикалық жағынан дамыған деп отырсыз ғой, иә? Қанмен келген. Гуманитарлық емес. Иә, гуманитарлық емес. Сіздерге қарама қайшылық сияқтымыз ғой. Біз гуманитарлыққа жақынбыз, өзімнің қызым да сол гуманитарлық салаға жақын болатын шығар деп едім, бірақ қазіргі таңда математикасы өте жақсы болып жатыр. Сол сіздердің жолдарыңызды қудыртып, бухгалтер етеміз ау деймін. Қатты қызығушылық болып жатыр. Болып жатса, көмектесеміз. Жалпы халықаралық деңгейде қарайтын болсақ, бухгалтерлық мамандығына ең көп сұраныс түсетін және өте жақсы бағаланатын ол ақш мемлекетінде екен. Яғни ақшта бухгалтер мамандықтарын кәдімгі мынау директорлар бар, иә, компанияның директорымен президентімен бірдей көреді екен. Бірақ неге екенін білмеймін, біздің жалпы елімізде бухгалтер мамандықтарын ондай қатты шынайы түрде қабылдай алмайтын сияқты, мықты мамандық ретінде. Барлығы өздеріңіз білесіздер, иә, жаңа директор боламын, жаңа жоғарғы лауазымда боламын, бухгалтер деген ол жоғары лауазым емес, ол біреудің қол астында жұмыс істейді деген сияқты ой қалыптасып кеткен. Біздегі менталитет ол. Көбісі жаңағы жоғары лауазымдағы жұмыстарды қалап жатады да, дегенмен мынау бухгалтер мамандығы
өздеріңіз айтып отырсыздар ғой, ол мамандықтың иесі болмаса, кез келген компания құлайды, бір күнде жұмыс жасамайды. Және де табыс жағына келетін болсақ, бухгалтер мамандары өзінің табысын өзі қояды ма? Міне, мен білікті маманмын, мысалы, енді Айнұр Әлжас маман ғой, сізге келетін болсақ, я, маған осында еңбек ақы болу керек деп айталатын дәрежеге жеттіңіз бе? Бухгалтер маманы ретінде қаншалықты қазір компания көп, өзіңіз білесіз, корпорация көп, әсіресе құрылыс саласында, себебі Шымкент қаласы 3-ші мегаполис атанғалы бері, өзіңіз білесіз, тіпті карантиннің уақытында толастаған емес жұмыстар. Осы тұста компаниялар да көбейіп кетті тендерге қатысатын. Бұл дегеніміз компания көп, бухгалтер мамандықтарына сұраныс көп деген сөз. Сізді шақырғандар көп болған шығар. Осы тұста өзіңіздің еңбек ақыңызды көтеруге мүмкіндік болды ма? Өте орынды сұрақ, себебі жұмысқа жас келген мамандар өзінің айлығын өзі маған мынанша деп айта алмайды ғой. Қоясың деп айта алмайды, себебі өзінде әлі білім жоқ, өзінде әлі тәжірибе жоқ. Ондай мамандар, сосын бюджетте істейтіндер штатный расписание дейді бізде, штаттық кестеге сәйкес белгіленеді бастапқы кезде. Енді мен қазір мен тәжірибеме байланысты, мен өзіме өзім айлық келісімді түрде бастыққа кіріп, маған осын жайлық бересін деп айта аламын, себебі менің білімімде, менің тәжірибемде, менің статус деймін, беделіме барлығы сай келеді деп ойлаймын. Себебі қазір көп мықты маман жетіспейді ғой негізі. Көп салалар жекеменшік болып кеткен ғой. Жекеменшік болғаннан кейін бұл на усмотрение руководителя деген пункт болады. Біз дегенмен де қанша жерден жекеменшік болғанменен Қазақстан Республикасының заңына сәйкес белгіленеді. Дегенмен де сыйақы болады бізде. Сол сыйақылар белгілеп беру мүмкін бастық. Одан кейін мен өзімде, мысалы, менің білімім осыншаға бағаланады деп айта аламын. Біз осындай дәрежеге жеттік, Құдайға шүкір, тәубе деп айтайын, осындай дәрежеге жеттік. Негізі үнемі іздену керек дейсіз ғой. Іздену керек. Бір нәрсе айта кетейін, сұранысқа ие маман деп айта аламын. Бір емес, 3-4 компания бізге кел таласып қалған. Бірақ тұрақтылық жеңді дейсіз ғой, Айнұр. Сатып кетпеді сол компанияда әлі күнге дейін. Осы тұста мынау маман туралы айтып жатырмыз ғой, бухгалтерлікті тіпті 4 жыл оқыса да бұл салада жұмыс істемейтіндер де көп, шыны керек. Сондықтан да мамандар жетерлік болғанымен, білікті мамандар аз болғаннан кейін де бұл салаға сұраныс көп шығар, яғни бұл маман иесіне, есепшілерге. Өте жаңағы жақсы сұхбат болып жатыр, десе де бізге берілген уақыт өз мәресіне жетіп отыр. Бүгінгі мерекемен тағы да шын жүректен құттықтаймын. Есептен шатассақ та, мынау өмірдегі жолымыздан шатаспайық дегім келеді. Көрермендерге айтатын әдемі тілектеріңіз болса, сонымен сұхбатты аяқтасақ. Гауһар ханым, өзіңізден бастайық. Көрермендерге, жаңа Әзиза жақсы айтып кетті, өмірден шатаспайық. Есептен де біз шатаспауға әрекет жасаймыз. Ешкім шатаспасын, өмірде еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын деймін. Білікті мамандар көп болсын. Әрбір шаңырақта, әрбір мекемеде өзінің білікті мамандары бола берсін. Рахмет көп. Айнұр. Мынау бізді көріп отырған, қызығып та отырған шығар, қандай керемет, анасы мен қызы есепші, бір-біріне көмектесет, қолдау береді деп, бәлкім бірі жаңағы болады ғой, ішкі қызғаныш ондай да болып жатқан шығар, десе де Айнұр, анасы есепші болмаса да, бұл салаға келіп өз бетінше де нәтижеге жетуге болады деп, енді жас маман ретінде өзіңіз кішкене мотивация беріп жіберсеңіз көрермендерге. Негізінде адамның өзіне байланысты, қандай мамандық таңдаса да шатаспау керек. Айтады ғой, үш нәрседен шатаспа деп, ең біріншісі сол мамандықтан. Менің мамам бухгалтер болды екен деп, мен мамама ілесіп деген жоқ ондай. Адамның ынтасы болса, барлық нәрсені жеңеді, барлық нәрсеге өзінің несімен жеңіске жете алады деп ойлаймын. Талпынысы болу керек, ынтасы болу керек. Сол кезде барлығын жеңіп
жалпы нәтижеге жетуге болады. Нәтижеге жетуге болады. Ол біреудің поддержкасымен или біреудің айтқанымен маңызды емес. Главное өзінде не болу керек. Ата болу керек. Ата болу керек. Түсінікті. Көп рахмет, тағы да мереке құтты болсын. Сіздерге де отбасыларыңызға тек қана табыс, береке тілеймін. Бар болыңыздар, бай болыңыздар деген келеді. Сау болыңыз. Құрметті телекөрермендер, ал сіздер арнадан ауыспаңыздар. Алдағы уақытта өзге де маңызды, пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламыз. Нар ТВ телеарнасы қосулы болсын.